армысыздар қадірлі көрермендер сіздермен хит тв арнасы отбасы құпиясы бағдарламасында неке алдында нені білуге тиістіміз деген жақсы тақырыпты та, білікті дәрігермен және көз алдымызда күнге көзайым болып жүрген танымалы жанмен талқылайтын боламыз сонымен бізде бүгін қонақта жәмиля тұрсынханқызы қалалық перинаталдық орталықтың босандыру бөлімінің меңгерушісі өте қажетті қаншама ана мен балаға қуаныш сыйлап жүрген ақ жүректі абзал жан және арнұр көпбосынұлы әлеуметтік желіні Тик-Ток, инстаграм болсын фейсбук болсын ашып қалсаңыз осы жігітті көресіз сан қилы әртүрлі өмірдің өрнектерін өрнектеп жүретін актер блогер сонымен әпкеңіз ханым ақ желекті абзал жан қаншама сәбидің аман есен өмірге келуіне ақпал етіп жүрген белгілі азаматша сондықтан біз жәмиля ханымнан бастаймыз жәмиля ханым айтыңызшы жалпы дені сау баланы өмірге алып келу үшін жасқа мән беруіміз керек пе не нәрсеге мән берсек екен қазіргі кезде ә, мүгедектігі бар ә, балалар бала тапқан соң мүгедектікке ұшырап кетіп жатқан аналар саны көбейіп бара жатыр осыны айта қойыңызшы не себеп басты себеп Ө, себептері әне, әрине өте көп ы ә, тек қана жасқа байланысты деп те де айта алмаймын өйткені қазір біздің жастарымыз ыыы ә, көбінесе отыздан кейін отау құрып жатады Үху. бірақ та жас үйленген қыз келіншектерде де бұндай жағдайлар келісіп жатыыы болып жатады өйткені бұл, жатад бұл ә, жас кезінен туылған баладан бастап туылған қыздарымыздан бастап тәрбие керек үйде тәрбие бұл дегеніміз тек қана жай ғана бір ыыы баяғыда қазақтарымыз бекер айтпайды ғой қыздарымызға қырық үйден тыйым деп соның барлығы ә, осыған алып келеді не ол не деген сөз ыыы ә, жай ғана жүріп тұрысының өзі қыздарымыздың мынау қазір қарасаңыз жастарымыз көбінесе шашты жайып жүреміз шашты жай бұл шаш деген бұл антенна сияқты бүкіл информацияны жан жақтан барлығын қабылдайды жақсы бар жаман бар бүкіл барлығы осы ертең денсаулығына оның барлығы әсер етеді жүріп тұрысының өзі ішкен тағамымыздың барлығы осының барлығы әрине ертең сау ұрпақ алып келуімізге қандай ұрпақ алып келеміз соның бәріне әсер етеді ыыы отыз бестен кейін ыыы келіншектерді не үшін біз биопсия жасаймыз өйткені отыздан кейін әйелдерде көбінесе жаңағы ә, туа біткен аурулар ә, мен босануы мүмкін ондай әйелдер сондықтан ыыы ә, неғұрлым баяғыда жастар апаларымыз айтатын жас кезіңде баланы тап деп иә сол бекер айтылмаған сөз 18 сегіз жиырма жастан кейін әрине Бұл өте жақсы жас қыздарымызға сол кезде босанып ватса бұл ыыы ә, біз біз акушер гинекологтар жасың қаншада деп келген кезде кен, бірден, бірден жасын сұраймыз жасы hmm. да үлкен маңызды босанатын кезде өйткені ол гормондарға да байланысты организмнің жас кездегі гормон ол бөлек отыздан кейін бізде ә, ересек жастағы бірінші босану әйел деген диагноз қойылады ол не үшін қойылады өйткені отыздан кейін босанатын кездегі о, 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 несіне босануына оның барлығы әсерін тигізеді сондықтан ондай әйелдерде осложнение де көп болады сондықтан оған мұқият бақылап ондай әйелдерді ә, бәрін солай жүргізіп отырамыз назарда ұстайсыз назарда ұстап отырамыз енді біз мұны өмірге сәби алып келетін аналарға байланысты айтып жатырмыз а жігіттеріміздің ә, некедегі қатынасы олардың қатысы қаншалықты мысалы сіздің қарсыңызда отырған белгілі ііі ә, біздің бауырыңыз мхм жасы қырыққа келді өмірде бала туғызып көрген жоқ әлі үйленген жоқ өйткені бұл жігітке не айтасыз ыыы қызға үйлену егер он сегіздегі қызды алса ы ә, бұдан дені сау бала туыла ма деген сұрақ бар да менде иә күлетін нәрсе емес негізі ойланатын нәрсе әрине әрине біз тек қана жаңа қызға байланысты қыз келіншектерімізге байланысты деп айтпауымыз керек yeah. көбінесе жаңағы әйел ыыі ә, бір жерге келін болып түскеннен кейін ә, көтере алмай жатса алдымен жаңа әйел барып тексеріледі міндетті түрде міндетті түрде осы тексерілгеннен yeah. бұрын міндетті түрдесауемес екен мына иә к деп айтады иә солай сондай ұғым қалып қалады ғой иә тыс қалып қалады негізінде ыыы бұл еркекке де көп байланысты қанша пайыз елу де елу десек те болады өйткені елу пайыз материал әйелдікі елу пайыз материал еркектікі сөйтіп бала құралады елуде елу болып қрықа еркектер қырыққа дейін бала туғызбаса материал ескіріп кете ма сонда әрине әрине бүкіл біздің өміріміз оның барлығы біздің днк біз қалай тамақ ішеміз біз не жейміз қалай жүреміз біз ішкілік ішеміз бе темекі шегеміз бе ба, соның барлығы біздің днк да оның барлығы жазылып отыр ертең сол бүкіл материалымызды біз ұрпағымызға береміз баламызға береміз сонымен біздің ертең ұрпағымыз дүниеге келеді бар дүниемен сонымен әйелдікімен қосылған кезде иә сондықтан әрине әрине оның барлығы әсер етеді өмірден төріліп кеттің байткеніе не істеймін құтқарушы құтқару үшін не болатын болды жоқ мынадай ғой менң жасым мен енді қырық дегенде прям аса қырықта емеспін отыз төрттемін енді отз бесайлап қалдым ғой келе жатырмын ыыы ә, ен сізге мынадай сұрақ қоямын жаңағындай алкогольдік өнімдер иә жиырма үш жасынан бастап мен тұтынған болатынмын осындай жасқа дейін келіп нмен мен қазір енді ойланып жатырмын болашақта енді үйленемін ғой солмен кері әер а бедеулікке немесе бір ма бір зиянды әрекеттер болуы мүмкін ба жоқ әлде егер сондай болып жатса бұның алдын алу бір бар ма тәсілдері білмеймін енді мен өзімде саумын деп ойлаймын бірақ әлі ол жағынан қаралып көрмегенмін днкм Қау... бұзылып Ал, кетті деп отыр ғой алкогольдік ішімдіктер әрине ол yeah. әсер етеді мхм иә әсер етеді даже бізде мен бір жыл эко м центрде жұмыс істегенмін сол кезде мысалы келеді кеше мен кішкене ішімдік ішіп едім спермограмма тапсыруға ну енді ол жерде солай ғой спермограмма тапсырады тексереміз ұрығын еркектің сол кезде кеше мысалы ішімдік ішіп бүгін тапсырса спермограммада өте нашар нәтиже шығарады біз айтамыз бір бір аптадай он күндей тазаланып барлығын демалып сөйтіп келіңіз содан кейін қайтадан тексеріп көрейік деп одан кейін он күннен кейін қайтадан келіп тексерсе мүлдем басқа тап таза тап клеткалардың барлығы активный а, а днк мыз ДНК, ДНК, днк деген ол уже бала туылған кезде ол кезде бар, ол уже оны көруге болады бұл деген активностьті айтып отырмын қазір мен спермограмманың активностін аха ал бірақ жаңа ішкеніміз темекі тартқанымыз барлығы біздің мызда жазылып қалады ғой жазылады әрине оның барлығы әсер, әсер етеді әрине ол ағзаға жоқ егер қойып кетсе ше мысалы отыз жасына дейін темекіні ә, тартты ыы ә, жаңағы ішімдікті ішті мх сосын қойып кетті қырық жасында балалы болғысы келіп жатыр қойып сол с yeah. спортпен, спортпен айналысып витаминдерді ішіп салауатты өмір салтын ұстанып инабатты ибалы болып кетті он жыл дайындалды ұлағатты ұрпақ керек денсау ұрпақ керек деп енді жап, болат, жаман болады деп әрине айтпаймыз әрине мүмкіндік, мүмкіндік бар иә сондықтан ыыы ә, неғұрлым ерте неғұрлым ертерек осының барлығын қолға алып ы ә, ішімдік ішіп жатқан жастарымызға айтқым келеді ішімдікті мүлдем тастап темекіні тастап ыыы здоровый образ жизни дейміз ғой соған бет бұрып ыы ә, нетсе и жаңағы жас ұлғая келе адамда тұмау да болады жай ғана өзі тымау дейміз кейде иә оның барлығы бізде днк ға жазылады екен ол тымаулардың барлығын ертең любой аурудың ауырған ауруыңыздың барлығы әсер етеді ағзаға соның барлығы ертеңгі күні біздің ұрпағымызға әсер етеді сондықтан жас кезімізде қатты бір ауырмаймыз ғой yeah. уақыт келе жылма жыл тұмау болсын или болмаса іш құрылыс қандай да бір соның барлыға, ауырған, барлығы ауырған аурудың барлығы ертеңгі күні босанған кезде ертеңгі күні бала таптырған кезде соның барлығы балаға тоже әсері болуы мүмкін отыз бес пен қырықтың ортасындағы ер азаматтар жарайды днк сына не жазылды жазылмады бұл байғұстардың да бір үміті бар ғой қанша жастағы қыздарға үйрену керек бұлар пәленің бәрін жасап қырым сырымнан өтіп 18 сегіздегі қызға ә үйрену керек па әділдік қайда енді қанша жастағы деп те де енді бұл жерде енді жүрекке әмір жүрмейді ғой егер ұнатып жатса бір бірін 18 жастағы қызды әрине болады енді оған жоқ сенің жасың енді 35 бестен асты қырыққа таяды сен сен де отыздан асқан қызға үйленуің керек деп бұл жерге ешкім тыйым сала алмайды деп ойлаймын Бұл енді ыыы енді мен осындай неге мен он сегіз жасареі таңдаймын себебі болашақта мен ұрпағымды есі он екі мүшесі сау болған бала болған ұрпағымды қалаймын енді бұл бұл жерде менің ойым мынандай да ы позитив жігіттер қанша жерде біз ыыы жағымсыз жаңағындай алкогольне мен біз ол бізден емес негізі қыз жақтан келу керек қыз жақтан таза болса қыз жақтан сондай біз көрген нәрсені жаңағы зиянды әрекеттер жоламаса ұрпақ жақсы келеді деп солай ойлап жүрмін не деген рахат өмір еркектерге ә, рахат болыөйткені тек қана әйелдің ғана ол жерде дботкасы болмайды ғой ол жерде елуде елу болады иә биологияны мектептен бізде үйретеді ғой ол неге осындай осы әншейінде бір болмайтын былай қарасам жаңағы желі әлеуметте гоуштар бар иә дәрі дәрігер кісілер жаңағыдай алдын ала жыныс әйелдің осындай осындайды алу керек бүйту керек деп тіпті сексуалдық мамандықтар қазір көбейіп кетті қарап отырсам енді мен түсінбеймін де біздің әке шешеміз емес біздің анау ұрпақтағы ата әжелеріміз ондай әңгімесіз ақ ондай білмей жатып міне немерелер жүр ғой алдында неге сондай нәрселерді бір іі дәрітейді адамдарға неге сондай сабақ береді мен түсінбеймін именно жыныс қатынас деген ұят нәрсе ғой біз мұсылман халықпыз былай қарағанда иәшып әңгіме айтпайтынбыз иә біз бізде жас кезімізде мысалы ата анамыз бізге ашып жыныстық қатынас туралы оны ешкім бізде айтпайтын қазір ыыы заман бөлек адам бөлек деген сияқты қазір әлеуметтік ыыы желілерде түгел барлығы ашық көрсетілген иә yeah, барлығы бар керек болса жаңағы кішкентай балалардың өзі он он бірден кейін он ашып жаңағы нені әлеуметтік желіні барлығын көріп ала алады оқып алады оның барлығы дұрыс информация дұрыс емес па оның барлығын білмейміз ғой қандай нені көріпжатқанымыз оны қалай пайдаланады соны қалай пайдаланады сондықтан біз ә, әрине олармен әңгіме жүргізіп оның барлығын дұрыс бағытқа салып отыруымыз керек өйткені ол қандай әлеуметтік желідегі ешкім ол жерде фильтр жасап жатқан жоқ ол қандай ы мағынасы бар қандай әсері бар, қандай тәрбиесі бар оны білмейді ғой ешкім сондықтан ә, қазір мектептерде де бұны ашық айтатын болды балаларға енді бұны не үшін айтып жатырмын енді деп өйткені біздің yeah. жас балаларымыз бар иә көрі жатқан мысалы yeah. іні қарындастар yeah. мысалы сегіз жасар деген көріп қалуы да мүмкін yeah. ол телтек шұқыла алмайды емес қой мысалға yeah. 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 айтқанда иә дұыс содан негізі да бір менің ойымша бір тоғызыншы сыныптан жоғары жаңағы биология деген сабақ бар ғой иә yeah. әім вот сол секілді сол жақта берсе болады оны енді қазір заман өзгерген жоқ заман сол қалып біздің әлеміміз бір шыр айналып бір басқа бір күн тұрған жоқ қой бізде адамдар өзгерді адамдарқі шын айтамын бетпен кеткен адамдар наглый сөйлейді осындай әңгімелерді ұятс әңгімелерді yeah. мен жағамды ұстаймын енді иә yeah. <laughs> сіз енді жақсы білесіз ғой енді жағамды ұстаймын ондай нәрселермен мен мысалы именно еркек болып әйел қауымдармен мен сол желі эфир стрим дейді ғой жаңағыдай yeah. сондай кісілермен мен күресіп жатырмын мынандайларды mm -hmm. тоғарыңдар деп бұндай әңгімені айтпаңдар менің іні қарындастарым бар дегенде іні қарындас тәрбие өзің бересің деп ответ қайтарады енді ол бізд емес енді біз халықтың алдында не көрсетеміз mm -hmm. телеарна дегендей бұл халыққа біз жаңағындай үлгі болатын нәрсе mm -hmm. тәрбие құрал дейміз ғой дәл сол желі әлеуметте солай сондықтан білмеймін бізге осындай бір заң шығару керек қой қойтырту керек былай қарп отырсаң тақырыптан ауыстатын болсам бізде қазір сондай ұятсыздар былай тұрсын лгбтлар да көбейіп кетті одан қалса жаңағындай жүзешілікпен ашық түрде жаңағындай стримде ойнатып жатыр сондықтан мен осындай сіздер сіздер де енді осындай дәрігер біздің дәрігерлеріміз ақ жалынды абзалдар деп айтамыз ғой бірақ бірақ көпке топырақ шашпаймын ақ абзалдар емес бірақ арғ жағында қарыздар деп айтатын болдым мен уже өйткені мен басында сіз мені әлеуметте білесіз ә, мен көп жағдайларда жылда әртүрлі аурулармен аурушан болдым и менің мысалы осы қалада менің өзімнің жеке үйім бар пропискам бар дегендей сол дәрігерлерге барған кезде тіпті жарайды талы, талонды күтесің очередь маған қарамаған мен жалынғанмын өйткені сізде жаңағыдай сақтандыру төленбеген деп енді ол емесолиә біздің мемлекеттің өзі мындай жағдай болып бір қарап беріңізші не істеу керек қандай ә дәрі алу керек деген кезде менің кеудемен бір врач деен болатын содан бастап мына мемлекеттің дәрігеріне мен жоламайтын болдым тек қана жаңағындай платный дейді ғой сондайға баратын болдым мен сондықтан бұл неге біздің халықтың жағдайына қарамасқа осы дәрігер деп біз дәрігерге сенеміз ғой біз басқа ешкімге сенбейміз ауырған жағдайда неге бізге дұрыс жағынан халықтың жағдайына да қарамасқа немесе бір ауырып бір мүмкіндік бір сұраған кезде неге кеудеден итереді бұл осы сізге сұрақ ақыры бұның ыыы бұның барлығы біздің мемлекеттік жүйе иә қазір мына осмс деген бұл өз өзін қаншалықты ақтап жатыр қалай болып жатыр бұның барлығы мемлекет қазір қаралып бұның барлығы қайтадан ыыы ненің бәрін өзгертіп жатыр өйткені бұл қарапайым халыққа қолайсыз болып жатыр бұл жүйе бізді де осы рамкаға салып қойған мысалы осындай осындай анализдер алып келмей біз роддомға мысалы әйелді қабылдамауымыз керек ғым. олай ол егер қабылдасақ ертең бізге штрафной санкция болады оған ғым. сондықтан бізде одан асып кете алмаймыз дәрігерлер мысалы ә, сіз ә, қабылдауға жазылмай ол дәрігер сізді қабылдай алмайды не үшін өйткені сіз жазылуыңыз керек сондай порядок қазір солай жасап қойған мен yeah. просто қойансқтандыру сіз сақтандыру ке төлеуіңіз tөле, керек ол деген уже ә, заң деген жүзіне еніп кетті ғой yeah. сақтандыруды барлығы төлеу керек төлемейтін өзі ііі бес алты категория бар сол төлеген адамдардың өзімен естігенім сол қараңыздар өкіметтің ыыы ә, ауырқыналар мен, клиникалармен и ә, жаңағы жеке деген айырмашылығы бар екен неге өйткені мен жекеменшікке барған кезде сол бір мысал анализ тапсырамын иә сол моментте үш сағатты немесе кешкі бес сағаттан кейін дайын болады және кірсе мен таңқалғаным білесіз ба ханым түрлі түрлі аппараттар бар жаңағы құлағым ауырды мен гайморитпен бардым yeah. не бар аурумен бардым ғой и yeah. барлығын емдеп бердім мысалы операциядан шықтым недавно yeah. ал енді өзімнің жаңағы пропискам болғанмен барған кезде ешқандай сол қабылдау очередмен күтесің yeah. кіреміз просто қағаз жазады қай жерің ауырды бүйтті сөйтті болды қайтып бір ешқандай бар онша аппаратты көрмеймін yeah. сөйлеседі да қайтара салады yeah. ол не ол бассыздық қой былай қарағанда yeah. егер yeah. қай нжақырын yeah. ақырын өзгертіп келе жатыр бұл бізде тура сіз сияқты страховканы төлейміз дәрігер болсақ та ыыы ә, ме қазақстаназмаиә азаматымыз ғым. бізде қолданбаймыз көбінесе бізде барып дәрігерге қаралуға уақытымыз да жоқ кейде қатты бір міне тіреліп кетпесе шыншыны керек қой соның даже ішінде жүрсек те өлітіріліп ватсақ та әйтеуір ойбай ыыы қазақпыз ғой енді соңына дейін жүреміз қолданбаймыз көбінесе бірақ ә, егер поликлиникаға барсақ тура осы жүйеге барып бізде тірелеміз барып жазылу керек одан анаған бару керек алдымен терапевтке бармай анау кардиологқа мүлдем кіре алмайсың алдымен терапевтке кіру керек солай жүйе жасалған оған бізде де бағынып отырмыз сондықтан бұл бұған біз ыыы дәрігерлер ешқандай шарасызбыз дұрыс айтады сақтау министрлігінде жазылған тайға таңба басқанда жазылған протокол бар ғой yeah. содан асып кете алмайды хаттамадан біз асып кете алмаймыз біз енді әрине бер жақтағы дәрігерлерді кінәлай бермеуіміз керек та Бұнда жан айқайларымыз дұрыс сіздер арқылы сіздер секілді yeah. Қол иә сіздер-сіздер ғой біз министрді әкеліп мына жерге сұхбатқа шақыра алмаймыз ғой иә yeah. сіздерді шақыру арқылы біз елдің ішіндегі жан айқайды сұрақтарды сұрап алуымыз керек иә yeah бір күн болмаса бір күн жетеді ғой ана жаққаі ел сұрап жатыр журналистер білгісі келіп жатыр дегендей енді жәмиля ханымның қызметі периниталдық орталық периниталдық орталық дегеннің өзі жай ғана босандыру қызметін жасайтын перзент қана емес иә yeah. периниталдық дегеннің өзі бір ауытқуы бар иә yeah? иә yeah міне мәселе осыны біз ескеруіміз керек егер де толғағың келіп жатқанда немесе қан қысымың түсіп әлі толғағың келіп жатқан жоқ жағдайыңды жайсыз сезініп жатқан кезде жедел жәрдем келіп ол бірден қарайды ғой анау иә yeah. картаңа қарайды ана өлшейді yeah. иә yeah. содан кейін сені бірден тағдырың шешеді иә yeah. қайда баратыныңд перинеталға барасың ба жоқ үйіңнің қасындағы перзентханаға барасың ба иә yeah. перинеталдық орталыққа бара жатырмын деген соң сен ойлан қандай жағдай болады ол жақта сондықтан да біз жай перзентханамен қалыпты перзентхана мен перинаталдық орталықтың айырмашылығын айырып айтып түсіндіріп берсек халыққа перинаталдық орталық деген негізінде ол үшінші уровень дейміз жаңағ уровень бойынша бізде бөлінеді бізде қалалық ыыы роддомдар бұл бұның ішінде үшінші, үшінші роддом бар ой бесінші роддом бар іыы бірінші роддом бар олар қалалық роддомдар болып саналады екінші уровень біз перинаталдық орталық үшінші уровень болып саналамыз а, мерзімінен ерте босанатын әйелдердің барлығы 500 жүз грамнан жоғары балалардың барлығы бізде босанады біз ол балалардың барлығына көмекті көрсетіп ә, жан сақтау өлімінде әйелдер мысалы давлениемен жоғарғы қан қысымымен экстрагенеталдық патологиялармен келген әйелдердің, әйелдердің барлығыне біздің орталық көмек көрсетеді ә, сондықтан осындай ауыр дәрежелі аурулар болсын әйелдің өзінің баланың іште көбінесе жаңағы жетілмеген балалар біздің роддомда дүниеге келіп атады. сондай әйелдерге және жетілмеген балаларға біздің орталық көмек көрсетеді сондықтан да теледидардың ар жағындағы көрермен қауым естеріңізде болсын сіздерге үйге жедел жедел жәрдем келген кезде сіздің қан қысымыңызды көреді картаңызды көреді yeah. ол жерде сіз түсінбейсіз дәрігерлер бір бірін түсінеді латынша жазылады ол ұғынықсыз сондықтан да олар дәрігерлер олар бір бірін түсінеді yeah. сол жердегі анализдеріңіздің нобайына қарайды да о деп тағдырыңыз сол жерде шешіледі үйде иә үйдің қасындағы барлық кетіп бара жатқаннан кейін өзіңізді ішіңіздегі перзентіңізді аллаға аманат етіп пышаққа түсем ба үйіме аман есен қайтамын ба балам аман бола ма өзім аман бола ма деген тағдырмен кетіп бара жатасыз жедел жәрдемнің ішінде и yeah. бұл қорқытқан үркіткен емес перинаталдық орталықтың қызметі осы үшінші деңгей үшінші деңгей деген сіздің жағдайыңыз нашарлау деген сөз соған білуіміз керек та yeah. иә мені мәжбүрлеп апарды перинаталды орталыққа иә yeah. мені шатасып апарды деген болмайды әрине yeah. дәрігерлер шатаспай қалсын он <laughs> жыл оқиды бұл кісілер иә yeah он жыл төрт рет кесір тілігі болған әйелдердің барлығы иә yeah. осы кесір тілігі ба? дегенге ерекше тоқталғым келіп отыр да mm -hmm. өзімнің өмір тарихымда таныстарым жолдастарым келіндерімнің арасында негізі ке кесір тілігін үш рет жасайды деген миымызға кірген ғой бірақ иә yeah. дегенмен де бес рет алты рет жасап жатқан келіншектерді естіп жатырмын бұл не деген сұмдық не деген әйелдер аналар жоян әйелдер болып кетті ма жоқ әлде медицинамыз дамып кетті ме неге олай м баяғыда енді көбінесе үш операциядан кейін жаң әйелдің келісімімен трубасы байланатын Үх. болды ары қаратай ә, босануға болмайды деп иә қазір ондай әрине әлі, әйелмен әлі сөйлесеміз м ә, ә, сіз байлайсыз ба жоқ әлі босанасыз ба деп егер әйел келісім бермесе ары қаратай тағы босануға болады біз тыйым сала алмаймыз ол әйелдің өзінің қалауы Ә, және де қазір жаңа шовный материал дейміз ғой ә, тігетін жіптеріміз барлығы өте жақсы шетелдің жіптері оның барлығы жаңа көтереді төртінші бесінші операцияға кіріп жатамыз қатты бір ондай бір ақаулар бір жаңағы спайкілер бір ә, матқының матканың бір жыртылуы кішкентай сұрақтар болып жатады әрине бірақ көтереді сондықтан жәмиля ханым сіз мынаны ашып айтыңызшы біздің миымызға былай қонған үш ретке дейін кесір тілігін жасауға болады деген әрбір ананың миында тұр да yeah. иә одан кейінгі төртінші бесінші алтыншы деген сәл қорқынышты қорқынышты қауіп бар қауіп бар а осыны айту керек қауіп Сайты бар айтып отырсыз оның қалауына біз тыйым сала алмаймыз деп иә yeah. бірақ, yeah, бірақ сізде не не дәрі сіздер дәрігерсіздер сіздер шектеулеріңіз да, керек қой иә yeah. бірақ біз трубаны еріксіз байлай алмаймыз ертең оны зорлап алып келіп поликлиникада спираль сала алмайды таблетка күнделікті оған бер алмайды иә сондықтан әйелдің өзінің қалауы болу керек бұл кезде қалау ғаған ғаған түріп, түріп айтамыз. төртінші рет кесір тілігіне келгенде осложнение болып бір жағдайға ұшырап кетсе сізді кінәлеболады дәрігер де айтады ғой былтыр осындай случай болған бізде үш болды үш рет болды төртіншісіне келді операция жасалды операция ыыы бір жарым сағаттай операция жасалып өте қиын ыыы білікті маман жасады операциядан кейін бір үш сағаттан кейін қайтадан қан кету басталды өйткені матка дұрыс жиырылмайды бір тіккен жерді төрт рет тігу деген оңай емес дұрыс жиырылмайды сондықтан қайтадан операцияға бардық ол операцияның үстінде қан тоқтамағандықтан әйелдің өмірін сақтап қалу үшін жатырын алуға тура келді Иә ол жерде енді әйел ес жатады қан кетіп жатады. біз ол протокол хаттамалар бойынша үш дәрігер қол қоямыз иә қан кетіп жатыр әйелдің өмірін сақтап қалу үшін жанын сақтап қалу үшін ыыы жатырын алуымыз керек деген шешіммен жатыра алынады сондай жағдай болған ыыы әйел босанғаннан кейін Қараңыз жатырын алу деген енді сұмдық нәрсе әйелдің тағдыры үшін да оның күйеуі үшін де сондай иә Ә, әйел ес түсін білмей жатыр иә yeah. одан рұқсат сұрау міндет мүмкін емес иә yeah, міндет емес Қүрінші. міндет емес күйеуінен де күйеуі ешқандай mm -hmm. туысқан болып саналмайды жатырын алған жайлы біз күйеуіне де айта алмаймыз ертеңгі күні тек қана әйелдің өзіне айтамыз mm -hmm. әйел өз қалауы ол семья бұзылуы мүмкін ол жерде mm -hmm. сондықтан әйел егер қалап иә мен айтамын жолдасыма десе ол өзінің шешімі бұл жерде дәрігерлік құпия деген бар біз оны туысқандарына анасына немесе әпкесіне немесе... кейде олар бірінші сұрақ жатыр орында ма дейді әйел аман ба демейді жатыр орында ма дейді кім сұрайды ол сұрақты жолдастары туысқандары әпкелері болуы мүмкін ол сұрақ кезде енді білмеймін енді мен айтамын жатыр орында ма орында емес ол әйелдің өзінің еркі ертең айтады сізге Оның десе, жатыр, өзінің жатыры ең бастысы аман әйел бірақ біз қазақпыз ғой біздің жатырымыз иә yeah. біз келін болып түскен елдің жатыры ғой мына жақтың тағдырын бүкіл ел болып бүкіл әулет болып солар соларосы кесірге қатысты айтайыншы yeah. әдемі yeah. дәрігер бол дәрігер тура алдына тіп түскені жақсы болып тұр да бірақсоны сұрақтарым... сенің бағың өйткені жәмиля ханымды сен былай күнде <coughs> бұл кісіні ұстап көшеде ұстай алмайсың көшеде жүрмейді бұл кісілер <coughs> таңертең кетеді қас қарайғанда шығады бүгін таңертең хит тв ға мына федералды каналға келемін дегенше қанша әйелді босандырып келдіңіз төрт әйел төрт әйелді босандырып келді осы кесір ә, кесірге қатысты мысалға бір сыбыстар бар иә кесірге қатысты жаңағындай босананың алдында босана алмай жатқан бір қыз келіншектер осындай бір дәрімен мен естуім сыбыстар енді и yeah, ел тұрмаса шөптің басы қиылдамайды yeah, yeah, yeah. дейді сол кезде анау ә, ә, есті үсіз жатқан кезде қол қойдырып алады дейді кесірке негізі ол өзтігінен туа алатын әйелдер мен қыз келіншектер соның қол қойдырып алады дейді өйткені сол дәрігерлердің бір пайдасы сол жаңағыдай ақша табу мәселесі деді мен сондай естігенім бар бір ма екіншіден осындай ту жаңа біраз ойыдаыеі жаң, ойынан шығып кетті ә, сол сол солоы сұрағыңызға жауап берейін ойлана тұр мына сұрағыңа жауап бұл да күрделі сұрақ иә кесір тілігі жасалу үшін ешкім артық ақша төленбейді төленбейді ешқандай мәмістен де ешқандай айлықтан да айлығымыз көбеймейді ол сол айлық Сен Sie, süді, бана, süді yeah, бүгін, қаранқшы, yeah. сағат онға дейін сіз төрт әйелді босандырдыңыз иә yeah. бүгін мысалы жиырмаәйел ертең бес әйел босанады бүгін жиырма әйел біз оны ғой айлық. айлық сол айлық бізде өзгермейді сен Өшін, оның е, оның кесірі кесірге деген не үшін негізі менің білуімше еркек да білейін былай кесірге деген жаңағыдай ішінде бала ішінде шекпен басылып толқынып жатса сонда болады бірақ мен түсінбеймін да он сегіз бен жиырма бес аралығында денсаулығы мықты қыз келіншектер оларға кесірге не керегі бар денсаулығы мықты деп сондықтан мен осы сыбыстарға сеніп отырмын да осындай алаяқтық жол ма деген сияқты өмірде барлығы бар ғой иә басын ашып айтуымыз керек айтыңыз мүмкін шетелде жаңа әйелдің еркімен жасалады бол кесіртілігі деген қазір ә, өте жақсы қолданып жатыр ғой иә толғатқым келмейді. толғатқым иә керемет келеді операциясын жасайды өз қалауымен yeah. ары қартай кешкісін уже операциядан кейін олар үйге шығарып жібереді бізде mm. қазақстанда айелдің еркімен кесіртілігі жасалынбайды өйткені бізде хаттама бар сол хаттамаға жүгіне отырып біз барлық бүкіл жағдайды соған жүгіне отырып жасаймыз ғы. кесір тілігіне өзінің жаңаға жаңаға көрсеткіштері болу керек әйелдің денсаулығына байланысты баланың денсаулығына байланысты или болмаса босанып жатқан кезде баланың жүрек қағысы түсіп кетеді немесе әйелдің жағдайы құрт сол кезде ғана Ә, бұл иә кесіртілігіне сол кезде ғана жүгіне отырамыз а так жай ғана барып иә ә, сен қалайды екенсің или болмаса сен маған сыйақы береді екенсің мен барып саған операция жасай деген бізде қазақстанда ондай дәрігерлер жоқ деп ойлаймын жоқтың қатары деп айтсам болады тағы бір сұрағымды жаңа сіз айттыңыз ы он алты он сегіз жиырма жастағы әйелдерді операция жасайды денсаулықтары олардың иә ол былай фуқ етіп ә yeah, он we'll... сегіз yeah? жиырма yeah. yeah. жастағы қыздардың бәрінің денсаулығы керемет деп айта алмаймын mm -hmm. бізге көбінесе жаңағы давлениесі жоғары қан қысымымен ожирение дейміз иә семіздікпен келіп жатады бұл қан қысымы жоғары ыыы ә, семіздік бұлар ә, бірге жүреді бұл диагноз деген көбінесе ы mm -hmm. ә, сондықтан жаңағы давление екі жүзді ұрып тұрады он сегіз жасар қыздың семіздік ііі ә, семіздік те бар оның барлығы туу әсеріне өте үлкен әсерін етеді әсерін береді сондықтан ә, бұның барлығы не, не үшін болады 18 сегіз жасар қызда біздің ойымызша бұл гиподинамия дейміз иә қазір көп қозғалмайды жастарымыз отырады босанғанша босану деген бұл деген физиологиялық физиологиялық жағдай ғой бұлар мен бітті көтердім үйде отырамыз жаңағы газированный напиткалардың бәрін ішеміз газ алғанда Ә, кола бар ма басқа газдалған напиткалар ғамбургер, гамбургерлер соның барлығы осыған алып келет қан жүйесі бұзылады ыы ірі ірі ұрық пайда болады бала үлкейген сайын әйелдің өзінің де салмағы қосылады содан кейін босануды босанудың өзі өте қиынға алып келеді м иә мысалы одан бөлек мынандай сұрақ мойымды мазалайды бұрыннан осы бір дәрігерлерге қоя алмай ше осы біз жаңағындай енді мен кешірім сұраймын егер тиісіп кетіп жатсам енді мен айтқым келіп тұр да иә сол осы ауруханаға бір барған кезде иә белгілі бір бір жерге мысалы бір нәрсе тапсыру керек жаңағындай ыыы анализ тапсыру керек болады болмайтын бір нәрсеге ыыы балқия балқия дед жаным бахила бахила кепе олсыз кіргізбейтін бар енді қараңыз үйде ауырған кезде біз ыыы жаңа жедел жәрдем шақырамыз ғой иә yeah баияның есі балқия болсын қойғышпызжындарға жүкі деп ат қойдық қой сол сияқтыжедел жәрдем шақырғанда біз е үйімізді жинап сыпырып ойбай таяқ жуи дәрігер келіп жедел жәрдем кележатыр деп үй жинағанын жинаймыз да олар есікті жоып келеді да аяқтаы анау кір кір аяқпен бп кюге болмайдед келіншектер бар ғой иә шашын жуып еме келіп тұр ә бір еркек врач деп отыр маңызды сұрағы мынандай да олар неге олар өз еркімен өйткені олар не бір үйге кіреді небір жолдарды басады деп кейбір бір далада бомын жатқан бомыждарға барады подвалға барады сол аяқтарын қандай бір ауыр жұқтырғакенін біз білмейміз одан бекері біз неге соны алып келеді екінші сұрағым мынандай осы мен жақында менің үш жасар інім ауырған кезде ә, жедел жәрдем шақырып бізді апаруымы керек дейді, yeah. Майтық, дейді түнің ойландыш, қызалы, ме шарым, де мен алыс па жақын ба дедім түннің ортасы енді ойлаңызшы мысалы мүмкін мен қаражаттан қытылып отыран шығармын иә қайтуды ойлап yeah. отырмын сосын yeah. жоқ мына тұрған жер деді де саялы деген бір бірінші рет бардым келі не қала емес бір бір орман ба мен айттым не моргқа алып келдіңдер ма мені дедім жоқ осы жерде е ә, саялы деген элита тұрады бүкілс ә, саялыда жоқ жоліз мысалы мен ташкентскийсалдн ә, алайн деоталық аурухананы айтып отырсыз ба жоқ енді бір өкенде біріқайта да енді мысалы қайтарды сол енді інімді үйге алып кету керек қой үш жасарды а шақыратын кезде мысалға бес мыңнан жоғары болып тұр мхм сұмдық қой мынау мен бір ондай бес мың деңгемен мына үш бір шу қаласына барып келуіме болады ғой ойлап қарасам ше сондықтан неге жақынрақ болмаса былай болсын жедел жәрдем алып барды ма қайтып обратно бізді апарыпсын енді жедел жәрдем ғой көмек осыған байланысты менде біржеке жеке жеке мәселесі болса да елдің әңгімесі де тоқсан пайыз и осы эфирден кейін бүкіл дәрігерлерді көріп бірақ айтып тұрсыз ғой сізғзд ыы менң өзімде папам ауырып қалады көбінесе жаңағы жедел жәрдем шақырыпвжатамын үйге сол кезде де бахила кию деген әрине менде бахиланы үйде болады ғой дәрігер болғанда бахиланы дайындап қоямын бірақ бахила кимейді оларда приказ бар өйткені қандай ауруға кімге келіп отыр олар жедел жәрдем олардың уақыттары шектелген бес минуттың ішінде он минут он бес минуттың ішінде уақытта осы уақыт аралығында көмек көрсетеді бахила киіп жатқан кезде өліп кетеді ғой иә иә сіз жедел жәрдемді бекер шақырған жоқсыз егер бахила киіп отыратын жағдай болса онда секундта өліп кетеді ғойалла секундта сондықтан олардың өздерінің жүгінетін приказдары бар бахила киюге оларға мүлдем рұқсат емес мен дәрігер болсам да оларға дайындап қойдым кие салыңызшы жоқ бізге онда былай жасаймыз онда On жамиля ханым түсіндік <coughs> протокол бойынша yeah. сондай екен онда yeah. yeah. есіктен кіргеннен бастап науқас жатқанға дейін ашып қоямын мен кілемдердің бәрін ашып дйыд аламы да быайғдай жасап жағдай жасап біз жедел жәрдем шақырып отырмыз ғой біз жаңағы келіп бахиланы киіп иә ақырындаадам жедел жәрдем бірінші мен хабарласқан кезде жаңағы операторымыз жауап береді қандай ауру қай жолы деп өстіп отырады да енді мен айтып осындай осынйсол кезде уақыт кетіп қалды ғой дейсің yeah. ғой температура дегеннен кейін это понятно уже оған бірақ оларға приказ ужебірақ оларғказөйтіп шықпайды ғой сен саған қазір сен баратын ауруыңа бахила киюіңе болады сен баратын ауруыңа бахел күюге болмайды сен тез ету керек жұмыс істеуің керек дегенемес приказ біреу ғой бүкіл жедел, жедел жәрдемнің дәрігерлеріне бахил киюге болмайды Шо, бір приказ болды егбі шы, қандай аурумен шақырса да шы, қалай шақырса ұл, да ета, бес бахиласы киеміз дейді ма сөйтіп айтады да олар маған олар байхилас... сосын мен амалолар айтадықолдың бәрін бүйтіп айтады, ашып иә yeah, дұрыс олар срасу... ал енді осы жаңағыдай мемлекеттің несіне дәрігерге барғанда неге, просто сап сау болып барып тұрмыз анализ тапсырғанға ол сізді кіргізбейді например сол да дұрыс па енді ал басқаларға өздеріңізге шаң жолатпайды екенсіздер да а бізге келгенде әйтеуір бір сөз табасыздар бір осындай заң заң деп шыға келеді екенсіздер иә л бұл жер енді дұрыс әділеттік емес деп ойлаймын мен өз басым бізде мысалы жаңа партнерский родыға папалар кіріп жатады иә или тапочкаңызды алып киіңіз или болмаса жаңағы бахила киіңіз деп біз бізйзоарға өтінеміз иә айтамыз олсыз тоже кіргізбейміз бекеміз өйткені медицинский учреждениенің барлығына ішкі бізде оның бәрі обработка болады іште жаңадан нәресте туылады дейміз иә ол палатаның барлығы ыыы обработка жасалып ешқандай сіз даладан келесіз не басып келесіз қалай басып келесіз жаңағы иә yeah. туберкулездің таяқшалары ол түкірді ма адам сол жерде барлығы жатады сіз оны басасыз өзіңізбен алып жүресіз иә дұрыс па оың барлығын перзентханаға алып келесіз ертеңгі күні ол жерде өзіңіздің балаңыз туылады иә yeah. өзіңіздің жолдасыңыз жатыр сондықтан соның барлығы ары қарай өршіп кетпеу үшін алдын алу үшін біз бахила киюді өтінеміз или болмаса тапочкаңызды алып келіңіз дейміз өзіңіздің онда мен мына қызықты айтайын ба алты ай бұрын мен система алып енді жаңағы из алкоголь болды ғой енді шынымд yeah. жасырмай қойын, қояйын өзім сол ауруды тілеп алдым окей mm -hmm. сосын система алатын кезде менің тура үйім жақда жаңа аптека бар ғой система салатын тәте yeah. uh -huh. ол тәте мені мен мам, мамам ауырған сайын мамамен жақсы сөйлесетінімді білемін да бір күні барып ол, сөйтсем ол кісі нен, нанда, мен мынандай титотай мені таниды екен сөйтсем ол менің андай хейтер дейді ғой мені жек көретін yeah. uh -huh. менің жаңағы айданың баласы деп ойламаппын деп таң қалады менді ауырыптұрмын да бір кезде алды уколды тарс етіп салды да менің жамбасыма сосын сосы мен жайрақ салыңыз жайра салыңыз де тыныш маған ал сосын мен книжка журнал ғой мен жазып жіберейін ба дедім де бірақ қойшы дедім да жоқ укол тарс етіп салып қойған екен баып айданың баласы екеніңді білді ме а біл, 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 білді ғой біліп тұр ғой у же одан кейін мама барса мамамен де андай жақсы общение ұстамайтын болыпты сіз тиктоктағы арнар ма ол арақ ішетін немесе эфирлерда жүретін бағдарламалар д солай мен жеккөнішті болып көрініп қалыптын сол кісіге сондаұнды ма салған ұнамады ма несі ұнамады дәрігер ұнамады ма салған ұнамады ма или болмаса несі ұнамады сізге несі ұнамады ырбын ырбын шошаңдап мені жамасына тарс етіп ауыртып салды бір ол специально істеді да просто әдейі байқамай арнұр онда біз бекеміз құдай бұйыртып сен үйленесің ғой үйленесің он сегіз ба он тоғыз ба жиырма сегіз әйтеуір үйленесің ғой сосын алғашқы перзентің әумин дейік алғашқы перзентің келетін кезде жәмиля ханымға журналистер болып өтініш айтып бұл кісінің қолы деген о, -о, о алтын қолдар осы жерде мен ерекше мақтау айтып қояйын мен сізді ұзақ жылдардан бері білемін әуезов ауданында орналасқан перинаталдық қалалық босандыру орталығы сол жердегі халық көп халық маған айтатын осы жәмиля тұрсынхан қызының қолына түссең ешқандай осложнение болмайды қолы өте жеңіл деген сіздің мақтауыңызды халық беріп қойған біздің каналға келемн келемін дегенше сондықтан да осы кісінің қолына түсіп бахилиді киіп партнерский родаға кіріп аман есен сөйтіп бүкіл ақ абзал жандарға деген медицина қызметкерлеріне медицина орталықтарына деген көзқарасын түбегейлі өзгертеміз сөйтіп <laughs> махаббатымыз <laughs> басқа жаққа оянады жәмиля ханымның өзі бір ән бір сән ғой мен мана телевидениеге кіріп келген кезде мәдениет қайраткері кіріп келгендей сондай қарсы алдым рахмет иә егер де сіз еркектер бөлімі жағының дәрігері болсаңыз еркектер күніге келіп ауыра беретін шығар сізді көру үшін <laughs> біз солай қабылдауымыз керек та дәрігерлерді сіздерді көрген кезде сіздердің жылы сөздеріңізден сіздердің ілтипаттарыңыздан біз жазылып кетуімізкее yeah, ауырмауымыз exactly. керек бірақ дегенмен де халықта мынандай бір сұрақ бар бірінші баласын екінші баласы үш төрт бесінші баласы болсын екінші үшінші баласы болсын аман есен өз табиғи жолмен босанған әйелдер Әрі. неге бесінші алтыншы баласына келгенде кесір тірлігіне ұшырайды осындай сұрақтар бар да неге дейді мен осы уақытқа дейін табиғи жолмен топ келдім ғой осы алтыншы жетінші баланды да таба ба деген сұрақ таңертең ғана сондай <істер> әйелді біз операцияға бердік аха нешінші баласымен келді бесінші баласы төрт баланы табиғи жолмен тапқан бесіншісінде перинаталды орталыққа келіп тұр бізге келіп тұр неге қала бойынша бесінші босану біздің yeah. перинаталдық орталықта босанады иә yeah. төрт баласын босанды неге бесіншісінжә роддомда да бола иә yeah. өйткені әр әйел босанған сайын осложнение де көп болады неге мхм uh -huh. организм жылдан жылға ағзаның өзі жасармайды шаршай ма шаршайды әрине матканың өзі жиырылуының өзі шаршайды қан кету қаупі жоғарылайды әр босанған сайын бесінші алтыншы босанулардан біз уже қорқып тұрамыз бізде протоколда бар оларға басқалай жаңағы матка жиыратын дәрілеріміздің өзі дозасы үлкендеу соның барлығын қарап бақылап ой анау алтыншы босану бесінші босан нагорожавший деген көп босанған әйел деген диагноз қойылады оларға төрттен кейін бесінші босанғанға сондықтан оларға өте үлкен қауіппен қараймыз бірақ ол келіншектер айтады ғой мен денсаулығымды жақсы жақсы сезінемін бұл баламды да табиғи жолмен табатындай интуициям жақсы болып тұр менің yeah. өзімді жақсы сезініп тұрмын неге дәрігерлер қинап мені кесір тілігіне алып бара жатыр деп айтады толғағы келгенде келіп жатыр таңертеңгі әйел бірақ жаңағы жатыр мойны ашылмайды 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 төрт бес сантиметрге барды ары қаратай жоқ ай күні, күні жетіп ай күні жетіп тұр суы кетіп қалған ары қарай жатыр мойны ашылмайды Үгі. жатыр мойнының ашылуына да біздің ағзадағы түтікшелердің гормондардың әсері бар Үгі. а, уақыт келе возраст жаңағы айтамыз ғой отыз бестен кейін отыздан кейін гормондардың өзінің бәсендейді кішкене а, несі а, о, а, количество гормонов ғым. азая бастайды ғым. соған келе, соның соға, соға, әсері босанған кезде ол ө, дұрыс ашылмайды шейка содан кейде операцияға экстренно осындай операцияларға жүгініп жатамыз ғым. оның барлығы әрине алып келген кезде осындай ыыы ә, соңында осложнениялар ә, ол жаңа кесір тілігі егер уақытылы кесіртіліге бармасаң матқа жарылып кетуі мүмкін мхм жарылып кету қаупі болуы мүмкін іштегі баланы ә, аман алып қалмауымыз мүмкін дер кезінде барлығын диагнозды қойып уақытылы көмек көрсетуіміз керек бұндай әйелдерге мм сондай биландыратын бұл кісілердің протоколы бар ғой әрине сол хаттамалардыңбәріне дегенмен де бар ғой бұрынғыны салыстырып айта берсек бұрын біз табиғатымыз жақсы болды миымыз тыныш болды деп соны айтамыз ғой енді бұрын аналарымыз он балаға дейін кесір тілігін білген жоқ қой бәрі үй жағдайында да тапты бірақ бірақ былай қарасаңыз он баланың қаншауы аман қалған неесе айтады біреу екеуі шетінеп кетті ішінен үшеуі кетті болады ғой иә yeah. болады а қазір енді ондайға құдай сақтасын бір бала шетінеп батса жаңағы біз деген қа, сондай немен ойбай неге бұл шетінеу керек оның барлығы бүкіл разбор болады бізден де жоғарыда тұрған нелер бар мекемелер бар не үшін ол олай болу керек әйелдің алдында да біз жауап береміз дұрыс па бүкіл туысқандарына не үшін бала шетінеп кетті деп бес yeah. баланы босанған алтыншысы неге ол шетінеу керек иә yeah. мүмкін бір нәрсе дұрыс болмаған шығар иә yeah. иә yeah? сондықтан көп ә... жағдайда не нәрселер дұрыс болмауы мүмкін мысалы бес бала аман сау туылды иә yeah. аяқ қолы сау барлығы жақсы патология жоқ иә yeah. Ә, соңғы бала шетінеп кетті немесе іштен өлі туылды Олай не жағдай болуы мүмкін жағдайлар өте көп ең күрделі ең осы көп айтылатын көп жазылатын мәселелеріміз қандай мәселе ол ә, баланың жолдасын іштен ажырап кетуі мүмкін Үху, бір себебі осы, бір себебі Үху. баланы іштей өзі тұншығуы мүмкін кейде болады жа Ә, ненің ә, кіндікке бала оралып қалады мм кіндіктің өзінің түйіні болуы мүмкін бала қозғалған кезде жаңағы түйін тартылып қалады да бала содан ауа жетпей шетінеп кетуі мүмкін іште. баланың ыыы ә, іште порог болуы мүмкін оны ешқандай узиден мүмкін көрмеген болуы мүмкін үм. тек қана жаңаы вскрытиеға берген кезде иә осылай порок болған бұл балада несовместимой с жизнью деп береді соған ә, байланысты бала іште шетінеп кетуі мүмкін үм. айта айта берсең өте көп себебі себептері өте көп иә hmm. yeah. дегенменде э, кесір... өзі әсер етуі жоқ кесір тілігі өте көп болып кетті ғой кейбір кездерде бір бөр күнде кем дегенде 15, бес жиырма отыз кесір тілігі болып жатады дейді рас па hmm. ну no, біздің орталық біздің орталықта осындай жаңа айттық қой өте денсаулығы hmm. ә, денсаулығына жаңағы не берген і денсаулығында өзгерістер бар әйелдер жаңағы баланың жағдайына байланысты операция жасалады ондай кезде сондықтан ол ә, кесереваларң неге көбейіп кетті емес бізге ең бастысы әйел аман бала аман болу керек от соған сол нәтижеге қараймыз әрине кесереваны біз тек қана ә, көрсеткіштерге бар болған кезде ғана операцияға барамыз жайдан жай мынау босана алмайды ғой деймін операцияға осыны ала салайық деген ондай бізде жоқ оның өзінің хаттама бойынша әрине ғым. ол әйелдің өзімен әңгімелесесің кейде ғым. жоқ мен бармаймын операцияға өзім босанамын деп атады сол кезде ары қаратай сөйлесеміз мүмкін өзіж сөйтіп өзіміз... тіреліп сөйтіп, сөйтіп, алып босанған аман есен босанған әйелдер бар ма жоқ бәрібір де кесір тірлігіне барып тіреледі аңағы абсолюттіқ показание болады кеср кезде и жаңыь относительный дейміз показание егер относительный показание мысалы ыыы ә, бірінші босану отыздан асса мхм ә, ыыы жыл көтере алмай эко yeah. болса иә ондай кезде барлығын бүйтіп жинап теріп операцияға оны алып келуге болады бірақ көбінесе әйелдер жоқ мен өзім босанамын ә, өзім босанамын деп ойлаймын барлығы жақсы болады деп не неқылса онда ондай әйелдердің өзі босануы мүмкін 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 мысалы Қа, пайызға мүмкіндігі бұндай әйелдер көбінесе босанып жатады өздері елу алты кейбір кезде мынандай да бүмкін, 46, жағдайлар болады екен да таныстар айтады ғой енді иә босанып жатқан мен соңғы сәтке дейін дәрігерлермен тіресіп тұрдым дейді Mm -hmm. мен тапқанмын алдындағы үш баламды бес баламды аман есен мынаны да табамын иә yeah. кесір түсірмеңіздер денсаулығым жақсы жақсы жүрегім жақсы деп жатыр туамын өзім десе де бүкіл протоколдың алдына алып алды келіп үш врач төбесінде тұрады жоқ болмайды біз басымызбен жауап береміз ғой өйткені ертең балаға бірдеңе болатын болса кейде болады ойланасың mm -hmm. мүмкін баланың басы дұрыс келмей тұрады иә yeah? дұрыс келмей жаңағы жатыр мойны ашылмай дұрыс мүмкін тағы да кішкене жаңағы окситацинді қосамыз ы матканы жиыратын қарап көреміз бір жағынан ойлаймыз ол қазір жаңағы жатыр жарылып кетсе не істейміз осложнение болуы мүмкін бізде құдай емеспіз ғой білмейміз ғой қалай болатынын сондықтан мойнымызға жаңағы алып бала әйелдің денсаулығын баланың денсаулығын барлығын мойнымызға алып құдай ай осы қалай болады екен жақсы болса екен операцияға алсақ дұрыс бола ма екен немесе өзі босанса дұрыс бола ма екен деп бізде жанымызды шүберекке түйіп дұғамызды оқып тұрамыз біз өйткені жүз пайыз бітті мынау мысалы екі рет кесіртілігі болса ол кезде уже все сен уже операцияға барасың сөзсіз деп айтамыз иә hmm. ал мынандай жағдайларда елуде елу жағдайларда әрине бізде де іште күдік болады мүмкін операция емес өз босану керек пе осы жағдайда деген операциядан кейін де өзіңде бір іштей бір сондай күдік бұның барлығы опыт дейді иә сосының бәрін опыт жүре келе жұмыс істей оның барлығы ақырын ақырын жиналатын дүние алматы деген жәмиля ханым үлкен мегаполис қой бір күнде сіздің орталықта қанша ана өмірге аман есен баласын алып келеді қандай жағдайда да ыыы ә, шамамен жиырмадан бір елуге дейін елу сол елу ананың қаншасы кесір тілігіне бетпе бет кездеседі отыз отыз бес пайыз деп айтуға болады отыз отыз емес жоқ елу емес қалғандары өзерениә өз, босанады ә. иә одан да төмен болып, жиырма сегіз әр күнде арғалай. иә yeah. сізге қайсысы қуаныш сыйлайды дәрігер тәжірибелі дәрігер ретінде табиғи жолымен босандырған ба жоқ әлде кесір тілігімен босандырған ба қайсысы сізге көбірек ләззат алып келеді табиғи жолмен әрине табиғи иә бұл бір жаңа ойлап тұрасың ғой кейде менде бір қырықтан асқан әйел болды бірінші босануы мен осы ойланып жүрмін өзім босансам деп әрине өзіміз босанып көрейік егер босанып жатқан кезде бір қалай да бір жағдайлар болып ватса онда операцияға аламыз деп ойладық сөйтіп жаңағы әйел өзі босанған кезде сондай бір өзің жаңа победитель дейді ғой өзіңді сондай бір керемет сезімге бөленесің баланың шыр етіп жаңа дүниеге келіп ыы ә, сондай баланың шырылдаған ол денсаулығының белгісі ғой ә, соны естіп отырып әйелдің сондай бір қуаныш ыыы ә, қуанышын жүзіндегі ға? қуаныш жасын көрген кезде сондай бір толқып өзіңде ләззат ә, ә, аласың сізге мынандай клиенттер келе ма жаңағы енді естимін ғой пациент клиент емеск жаңағындай босанатын қыздарда әсіресе жас көпке жаңағындай топырақ шашпау керек бірақ жас yeah. қыздардың арасында әдейі өзі ешқандай денсаулығ бәрі жақсы әдейі сондай өз еркімен кесік жасайтады өйткені ол жаңағындай енді ұлы сөздің ұяты жоқ дейді ғой жыныстық қатынастағындай жаңағыдай күйеуін жаңағындай айырып қлмау үшін күйеуін мысалы күйуіне қызықты болу үшін yeah. сондай мақсатпен алатындар физиологияны yeah. құртпау үшін иә денсаулығы бар жақсы ондай бар айтып отыр ғой шетелде ол тоқсан пайыз бар екен зді бізге де келе жатыр бізге де кел айтып отыр отыриән сұратындар бар ларға сіздер айтасыздар ма бұны дұрысг жаным ау деп мен айтамын у меня рука не поднимается деп айтамын олай болмайды өйткені операциядан кейін осложнение көп осы осы жастардың қазіргі өмір салты өмірлік ұстанымдары өзгеріп кетті ғой иә біздің кезімізде біздің алдымызда мынау ер адамның партнерлық босандыру дейді ғой жаңағы әйел босанып жатқан кезде еркегінің ақ қалат киіп алып жаңағ бахилийін тәпішкесін киіп алып қасында тұру деген е нәрсе болған қазір жастардың екінің бірі соны тұратын болды ғой соған дәрігер ретінде сіз қандай көзқарастасыз дәрігер ретінде әрине оларды сыйлайсыз сылайсыз бірақ та қазақтың қызы анасы келін ретінде шын партнер партнер ретінде негізінде тек қана ыыы емес партнер ретінде қыздың өзің қалауымен келіншектің ыыы жолдасы немесе мамасы немесе подружкасы дейміз ыыы жеңгесі мм барлық адам келе алады өзі жоқ әйел адамдар келе берсін yeah. иә күйеуінің тұруын айтып жатырмын күйеуінің тұруын енді бұған біз тыйым сала алмаймыз бұл екеуінің ортақ шешімі болу керек ага. әйел мен еркектің ага. кейде болады әйелдер еркектерін зорлап кіргізіп алады көр менің қалай қиналып жатқанымды мен осылай баланы дүниеге алып келемін деп айтып жатқан сіздер естіп жатасыздар естіп жатамыз мен айтамын ана еркек құлайын деп тұр ғой бұл жерге бұл дайын емес партнерлық ротыға иә yeah. босануға ондай серіктестік босануға ол деген ыыы көргісі келіп тұрған жоқ кірсең ол теріс қарайды шығып кетеді есіктен былай қаратай ана әйел бір аяғы көрде бір аяғы төрде төрдеаман ә, есен ан жерде күйеуінің миын компот етіп ана көр ана мен қалай деп босану деген ол көмек беру керек босанатын кезде Масар. толғақ келген кезде арқасына массаж жасап yeah. психологиялық ыы тұрғыдан да физикалық тұрғыдан да көмек беру керек А бұл жерде ол көмек түгіл өзі зорға қалтырап дірілдеп жаңағы жігіт тұрады бұрышта иә yeah? бұрышта yeah? yeah? әйеліміз деген ана жерде ойбайды айбайды салып жаңа босанады мен айтамын бұл серіктестік емес бұл бүйтіп кіргізудің қажеті жоқ ертең босанғаннан кейін ол қандай жағдайға келеді қандай күйзеліске түсуі мүмкін ол еркек дұрыс па сондықтан бар бізде ер азаматтарымыз бірге екеуі ақылдасып ыыы ә, көмектеседі жаңағы ә, массаж жасап психологиялық тұрғыда поддержка жасап қазір міне аз қалды бүйтті сөйтті бірақ енді бүйтіп қадалып босанып ватқан қарап тұрудың да енді көп қажеті жоқ Маңыз жоқ маңызы жоқ именно жаңағы толғақ келіватқан кезде толғақты жеңілдетіп көмектесіп қасында демеу болса ол кезде әрине мен құптайтын едім бірақ егер еркек дайын болмаса бұған оны сүйреп алып кіріп иә кірсін көрсін менің осындай жағдайымды деген одан еркектің о әйелге деген жаңағы құрметі асып кетпейді деп ойлаймын махаббат махаббат әрине одан кейін семья да бұзылуы мүмкін ал ер азамат не дейсіз серіктестік босануға иә қалай оған сенің көзқарасыңды білгім келіп отыр еркек ретінде бұған мен негізі өзім мысалы мен қазір елестетіп отырмын да болашақта әйелім солай босанып жатқан кезде мен оны көре алмайтын сияқтымын мен өзім ондайға мен дайын емеспін дайын болмасаң негізінде бұған дайындайтын дайый сондайды қалайтын жігіттерге бауырларыңа інілеріңе қандай көзқарастасың

пікірі әртүрлі ғой сондықтан мен ешқандай білмеймін егер де болашақ менің әйелім айтайын ба әйелім егер мен соны қалап тұрса енді әйелім үшін бәріне дайынмын егер әйелім қатты қалап тұрса оны бірақ өзім моральный жағынан психолог жағынан мен дайын емеспін ондай былай сол жерде жаңағыдай кеншекк бұйрып қалса дегеніміз ғой ей <су> ә, әрнұр жасың қырыққа <су> келіп үйлендің маған менің жасым он сегізде көр қалай тауып жатырмын сенің ұрпағыңды көбейтіп көр қиналғаным сол енді жаңағындай енді босанып жатыр емес әйелінің түріне қарап жұбатып өзіңді де алдап оны да алдап қолдауға болады енді солай алдап иә енді қолд енді көрдегне дейсі қаа ғой ғойрғойөзіе қарап отырасың ғой енді иә психологиялық тұрғыдан көп еркек шошып кетеді ау деп ойлаймын шошып кетеді жаңағы именно баланың шығып ватқан кезінде көбісі есіктің артынан шығып кетіп жатады бала шыр етіп дүниегеектен сығалап қарап тұрады иә сондықтан әйелдің де жаны сол баласы табиғи жолмен шығып жатқанда шығар шықпас әрине болмайды ғой әрине бұдан кейін бала таппаспын де. ойдайд, барау, yeah. Құрсы, деп барлық әйел ойлайды ғой, ғой. құрсын деп сөйтіп yeah. ойлайды сол баланы денеңе жатқыза so салған кезде барлығы ұмытылып so кетеді ол табиғаттың заңдылығы ал бірақ ер адам көргенін ұмыта алмайды ау деймін мүмкін шошып қалуы мүмкін әйел адам деген осы ма деп иә өте жалпы тылсым нәрселер табиғи нәрселер әдемі нәрселер қараңғыда болу керек қой деп ойлаймын мен қалай ойлайсыз дәрігер ретінде әрине жарыққа бәрбір айпарадай болса көп нәрсе әдемі болмай қалады иә дұрыс айтасыз құпия ретінде қалу керек оның барлығы ыыы жаңа әрнұр бауырымыз да әлеуметтік желіде өте белсенді азамат қой ыыы бұл кісі енді дәрігер болғаннан кейін барлығы осы бағыттағы адамдар ғой деп сізге де тиістіріп айтып жатыр ғой осы төсек қатынасын төсек ләззатын насихаттайтын дәрігерлер сексолог дәрігерлер иә осы кісілердің қызметі бізге керек емес деп жатыр да әрнұр айтады мхм не айтасыз керек па бір мен қосып кетейін онда осы yeah. сөзге ах а басыңғы тақырыптағы ғой сол жаңағындай дәрігер гоучтерге айтарым де асып тасып статистиканы ойласаңыз қалықты ойлап баратсаңыздар өзіңіз бір жеке бір кабинет па офис ашып алыңыздар да сол жас он сегізбен жаныа белгілі бір жас деп солар шақырып өзіңіздің жаңаы тікелей эфирдерде қосасыз соларға үйретіңіздер дәріптеңіздер алдынала жыныс қатынаста не істеу керек оны бәрін бәрі көріп қояды ғой елудегі біз де көріп қалуымыз мүмкін алпыстағы да жетпістегі де бүйтіп сығалап көріп қоюыңыз мүмкін ғой сондықтан да олар желіге оны шығарудың керегі жоқи жене адамдар yeah. барсын консультацияға өйткені yeah. бар әрине бар Керек әрине Адам болған екен, неше түрлі адам бар иә бір жағынан негізі бар ғой былай қырық мен қазір қырыққа келдім ғой иә сондықтан былай керек сияқты да алдын ала жаңағы тексерілу керек деген сияқты одан да тағы да бір ыы көп дайындық керек көп нәрселер де болуы мүмкін дәрігерлерден ол керек бірақ просто менің айтқым келгені ішім ашығаны ол бүкілхалыққа бала шағамен а паш етпеу керекәрине сондай мақсатпен айтыпжат әрине жеке шақырып солай сабақтарын берсін келісемін сізбен иә сол дұрыс и соны айтқым келіп тұр ғой дәрігер дәрігер емес басқа емес неше түрлі блогер куштарды шығып кетті ғой еркектердің түріне қарап бүйтіп қарап қалған дейді ма енді. біле береді шамасын біле береді размерін де біле береді деген сұмдық ай соған дәрігер ретінде қандай көзқарастасыз біле беруге бола ма түріне қарап жоқ деп ойлаймын жоқ па қателесе ме олар әрине қателеседі міне теледидардың ар көрермен жігіттер құлақтарыңызға алтын сырға жеті жыл оқыған бұл кісілер жеті жылдан ары қарай интернатурасы бар біліктілікті жетілдіру бар он жыл он бес жыл оқиды мемлекеттік мекемеде аспандияровты бітіріп мемлекеттік мекемеде қызмет жасап жатқан міне ақжелекті абзал жан айтады түріне қарап еркектердің жағдайын шәмаламай ақ қойсын әрине қателеспеңіздер сіздерге қате ақпарат беріп жатыр кім көрінген тыңдамаңыздар дейді сондықтан да сіз енді ұм, нағыз дәрігерлерді дипломы бар мемлекеттік медициналық білім беру орталығында оқыған адамдарды ғана тыңдасын дегенге қосыласыз ғой әрине қосыламын иә yeah. әрине қосыламын көрінген коуч блогерларға емесәие сондықтан да олар да бізді көрінген коуч блогерлар деп айтты деп ренжімесін кей кезде шынында да ұм, сана сезімімізге руханиятымызға опақ сопақ келетін нәрселерді айтып жатады ә, ол емес енді yeah бізде айта беруге болмайды оларға жарнама жасағанда бірақ та әлеуметтік желіде барлығымызға ортақ анау рейдке шығып кеткен нәрсе көп таралады ғой виллион көрілім болғаннан кейін ол автоматты түрде біз инстаграм нені ашып та сол шыға береді шыға береді шыға береді сосын оны жігіттер іліп алып неше түрлі видеолар жасап одан сайын оның қаралымын көбейте береді да ы сондықтан да сол иландырмайтын нәрселерге нәрселерге иланбау керек қой иә әрине сауатты болу керек сонымен біздің бағдарламамызға келгендеріңіз үшін алтын уақыттарыңызды қиғандарыңыз үшін рахмет біздің таңғы эфирімізге келгенге дейін төрт ананы аман есен босандырып төрт әулетке қуаныш сыйлап төрт бүлдіршінді қазақстанның азаматы етуге міне ықпалдасып келген ақжелекті абзалжан жәмиля ханым мінекей алматы қалалық перинаталдық орталықтың босандыру бөлімінің меңгерушісі бұл кісінің алтын қолынан мінекей қаншама біздің алтын жатырлы аналарымыз қазақстанның ұрпағын алып келіп жатыр әрнұр бауырыңыз әлеуметтік желінің жұлдызы күтеміиә орталығымызда сонымен алдағы уақытта отбасы болып ә, әулетіңе дені сау салиқалы ұрпақ алып келетін келін тойында бәріміз ортақтасып міне жәмиля ханымның алдына барып босанып біз де сол перзентхананың алдында шарымызды гүлімізді ұстап сені құттықтап тұратын болайық Үм. сонымен біз сіздермен толық қоштаспаймыз келесі бағдарламамызда аман есен жолыққанша сау сәлеметте болайық сіздермен болған хит тв телеарнасы отбасы құпиясы бағдарламасының жүргізушісі журналист меруерт айтенова